Жан, бүгінгі кеш бізге арналсыншы. Иә. Біз үшін өтсінші. Бүгінгі кешті маған арнайсың ба, жан? Жанымсың. Тез-тез бастайықшы. Иә, иә. Құштарланып тұрмын, жан. Жан, Сағынып кеттім ғой. Мен де сағынып кеттім. Жан, кел, отыр. Отырсаң. Жан, өткендегі түніміз керемет өтті ғой. Иә. Дәл сондай түн өткізейікші. Әрине. Қаншалық сүйесің мені? Шынымен жақсы көремін. Шынымен жақсы көресің ба? Жанымсың. Сүйемін сені. Аш есікті, Жадыра! Не? Не болып кетті? Жадыра! Аш есікті деймін саған! Аш есікті! Кім ол? Кім есікті аңдап тұрған? Кім ол есікті? Сен басында ма, сен қатының? Кім есікті аңдап тұрған? Кім ол? Байым. Сен байың бар ма? Ей, сен байың бар ма? Сен байың бола тұра сен бөтен еркекпен кездесесің ба сонда? Сен байың бар ма сенің? Кешірші. Не қуасың ба сені? Қандай қандай адамсың сен? Бар, есікті өзің аш. Өзің аш бар есікті. Кешірші мені. Сен мені Кешірші. шаршаттың. Кешірші. Ойнаған емес, қалай мен ойнаған емес? Кім сен? Қалай, кешірші? Бірақ сен ойнаған емес, мен саған түсіндіремін. Қалай кешір? Мен саған түсіндіремін, сен ойнаған емес.